Ел аумағында егіс жұмыстарын жүргізуге дайындық кезең-кезеңмен жүзеге асуда. Бұл мақсатта арнайы техникаларды көгілдір отынмен қамтамасыз ету үшін ақпан маусым айларында 400 мың тонна жанар жағармай бөлу жоспарланған. Бұл туралы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев баяндады. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Елде егін егу жұмыстарына дайындық қарқынды. Биылғы жылға арналған егіс алқаптарының болжамды құрылымы да анықталды. Жалпы республика бойынша егіс алаңы 23,1 миллион гектарды құрайды. Бұдан бөлек мал азығы дақылдарының көлемі 3,16 миллион гектарға дейін көбейді. Ол мал азығын мол өндіруге және мұқтаж өңірлердің қажеттілігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ картоп, күнбағыс, көкөніс, яғни әлеуметтік дақылдар алқабы ұлғайтылды. Агроөнеркәсіп кешенінің мемлекеттік қолдауын жаңа тәсілдемелерін, оның ішінде цифрлық технологияларды пайдалана отырып, ауыспалы егісті сақтауға қатан тәсілдеме көзделгенін атап өткім келеді. Мысалы, майлы дақылдар жоғары рентабелді және дәнді дақылдарға қарағанда сұранысқа ие. Бұған басса назар аудару керек. Құрғақшылық жиі кездесетін аймақтарда қар тоқтату әдісі шаралары қызу жүруде. Республика бойынша 3,1 миллион гектар алаңда қар тоқтату екізбен жүргізілді. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 2,5 есеге артық. Бұдан бөлек, биыл егіс жұмыстарын жүргізуге 400 мың тонна дизель отыны бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 200 мың тоннаға көп. Есептік деректерге сәйкес тұқым себу жоспардан 100% жүзеге асырылды. Сараптамаға 1,5 миллион тонна жаздық дақылдар тұқымы келіп түсті, оның 1,3 миллион тоннасы немесе 90% тексерілді. Соңғы 5 жылда тұқым өндірушілер егіс техникасымен қамтамасыз ету пайызын 70%-дан 89,4%-ға дейін, егін жинау техникасын 80%-дан 92%-ға дейін, тұқым тазалау техникасын 63%-дан 81,4%-ға дейін өскенін атап өткен жөн. Биыл тұқым шаруашылығын қолдау мақсатында бюджеттен 11,8 миллиард теңге бөлінді және тыңайтқыштарды жеткізуге арналған келісімшарт 290 мың тоннаға жасалды. Ербол Қарашөкеевтің мәліметінше, республиканың барлық өңірінде тыңайтқыштарды жөнелту жұмыстары да қарқынды. Равиль Ажығали, жаңалық қызметі.